Сәлем барлықтарыңызға. Бүгін өзімнің қазақша қалай барлығыңызға сәлем. Бүгін өзімнің туалетный столигіме образ жасаймын және де соның үстін реттеп жинайтын боламыз. Кеттік. Қазір туалетный столигім примерно осындай болып тұр. Хочу все это убрать. Мен гүлді де басқа жерге қойып қоямын. Мына жердің ішінде сладости тұр. Және де тартпада да бар сладости. Көрсете алмай тұрмын, мына жақта гүл тұр. Мына жерде украшенияларым бар. Мына жерде менің тырнағыма жасайтын, уход жасайтын заттарым тұр. Мына жақта пилкасында. Мына шкафтың ішінде шашыма жасайтын заттар. Негізі ондай қатты шашылып жатқан жоқ. Бұл жыным кетіп шашылып тұрса. Сосын жинап қоюға тырысамын. Мына жақта косметикаларым. Екіншісінде іш киімдер тұр. Іш киімді мына жақтан алып, мына шкафтың тартпасына салғым келіп тұр. Мыналарға неше? 6 күн болып қалған шығар әлі тұр. 5 па 6 ма күн болды. Күшті тұр. Күнде суын ауыстырып, ішіне мұздай су қойып сөйтіп жүрмін. Мына гүлді қазір басқа жерге қоя тұрамын. Қазір мына алып тастадым. Мына тартпада не бар екенін көрсетейін. Сыныстырар. Мынаны бір жерге жинау керек, шоколадтарды. Мына киндердің ойыншықтары. Мына тоже киндердің ойыншығы. Так, мынау сотка зарядтайтын. Шығарайын. Очки. Терафлюжер мында. Тартпаға салып қояйық. Маска істейміз деп алғам. Неке қию туралы куәлік емес. Ұнайды осындай стикерлерді қолданып жазған. Білмеймін, жанның флешкалары көп. Не сақтайтын ішіне құдай білсін. Так, мында ойыншықтарды алайық, ішіне шоколадтардың ішіне салып қояйын. Жоқ. Мынау дейтін шашу тоже. Шошқа. Мынау сағаттікі. Мынау вообще менің любовым. Мен біреуін бітірдім, но екіншісі алдымда. Негізі, 1 жыл бұрын бітірдім біреуінді, ал мынаны розовый түрін, именно сильный розовый түрін жоқ. Ақтауда шарладым, басқа қалалардан заказ бердім. Ақтөбеде болды деймін, кажется. Неден? Французский домнан заказ берген болатын. Живаншиттің анжыдамын. Наның иісі деген, андай немного холодноватый иіс. И поэтому білмеймін, қай сезонға қолданған дұрыс. Наны мен біреуін, үлкен түрі, кішкентай түрін бітірдім. Зорға дегенде бітірдім, бітсе екен деп. Потом негізі си алуға бардық. Мен си болған жоқ. Неде, Мономеде. Поэтому осыны ала салып едік. Аптекадан алдық. 8 в одном. Лақ қой. Қолға жағасын көрінбейді дағында қатты. Қолында, тырнақтарында емдеуге көмектеседі. И мынау ремувер для кутикулы. Но знаете, что кутикулға жаққан кезде только мынау жұмсартуға көмектеседі, но не убирает. Өзің аласың кутикулыны. И масло. Қайшында салып қояйын ішіне. Чтобы кутикулының заттарын бәрі тұру үшін ішінде. Осындай заттарды қолданам тырнаққа. Мен дейтін, мынау негізі гүл салынып келген зат қой. Соны ішіне салдым. Өстіп. Так, енді мына тартпада нелер екенін көрсетейін. Мына жерде пудра көрсететін боламын. Кетіреді өзіме түсірген кезде не қолданатынымды соның бәрін көрсететін боламын. Мына жерде күнделікті қолданатын заттарым осылар тек. Өзімнің азғантай косметикам бар, тек солармен қолданамын. Крем для рук. Ішінде бальзам жүр, таспих жүр, даже кистім жүр. Кеше шықтым ғой далаға. Сол кезде алып кеткен ғой. Есте что жағам деп. Мына күнде қолданатын көрініп тұрма. Бір жерге шығатын болсам, сразу тек мына екеуін хайлайтер ретінде қолданамын.
мынаны пудра ретінде, мынаны бронзер ретінде қолданамын. Универсальный палетка. Осыны алыңыздар, өкінбейсіздер. Вообще күшті. Еврошеден алғанмын. Иісі де күшті. И свет беріп тұрады. Оттенок беріп тұрады ерінге. Красный ол.